Бүгінгі жылдың қаңтар айында өткен кезекті парламент сайлауы елімізде демократияны одан әрі нығайтуға, қоғамдық ынтымақтастықты күшейтуге және саяси жаңғыртуға жаңа серпін берді. Осы сайлау нәтижесінде мәжіліс құрамы 70%-ға жаңарды. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Сонымен бірге жаңа құрам барлық сала бойынша білікті тұлғалармен толықты. Мәжілістің жұмысындағы тағы бір ерекшелік, ол бірнеше комитеттің төрағалары және хатшылары бұрын болмаған жаңа бағыт парламенттік оппозициядан сайланды. Нақты нәтижелер туралы айтатын болсақ, өткен сессия барысында парламент палаталарының 3 бірлескен отырысы, мәжілістің 23, ал сенаттың 21 жалпы отырыстары өткізілді. Сессия басталған кезде қос палатының қарауында 104 заң жобасы болды. Бүгінде оның 63-ы қабылданып, ал 58 заң жобасына президенттің қол қойылып, өз күшіне енді.